Елімізде жол көлік оқиғасы жиілеп барады. Әсіресе балалардың қатысуымен болатын жол апаттары көбейген. Статистиканы естісең жаның түршігеді. Қазақстанда соңғы 9 айдың ішінде тек балалардың қатысуымен 2400-ге жуық жол апаты болған. Соның кесірінен 181 бала қаза тапқан. Тағы 3000-дай жеткіншек әртүрлі дене жарақатын алған. Астанадағы жағдайда мәз емес. Тәулігіне 15-20 бала ауруханаға түседі. Жол көлік оқиғасы неге жиілеп кетті? Алдын алу шаралары неге нәтиже бермей тұр? Бүгін соны тексереміз. Армысыздар. Мысал ретінде айтып кететін болсам, осы ағымдағы жылдың өткен аптада Алматы облысында Мерседес автокөлігінің жүргізушісі жол көлік оқиғасына жол берген, яғни басқару тетігіне ие бола алмай, қарама-қарсы бағытта келе жатқан автокөлікпен жанама соғысып, жолдың арғы бетіне шығып, яғни тұрған кедергіге барып соқтығысқан. Осы соқтығысудың нәтижесінде оқиға орнында 6 адам қаза болған. Осы 6 адамның 4-еуі жасөспірім. Тағы 4-еуі ауруханаға жеткізілген. Ол жеткізілген 4-еуінің 3-еуі тағы жасөспірім. Ойланып қарасаңыздар, осы біздің жол көлік оқиғаларына басым көпшілігі 95% осы жүргізушілердің кінәсінен орын алып отырады. Біздің балалар осы жол жүрісіне қатысушылардың ең осал санаттарының бірі болып есептеледі. Яғни қазіргі таңда осы республика көлемінде 9 айдың өзінде 2378 жол көлік оқиғасы орын алып, онда 181 бала қаза болып, 2826 бала әртүрлі дене жарақатын алған. Яғни бұл сандарды сөйлететін болсақ, өте қайғылы, өте ауыр болады. Яғни бұл балалардың қатысуымен болған жол көлік оқиғаларының саны. Енді бұл жерде жіктеп айтып кететін болсақ, Алматы қаласында, Жамбыл облысында, Алматы облысында, Түркістан облысында және де Ақмола облыстарында осы балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының саны өсім алып отыр. Бұл жерде мен айтам, постоянно кісінің соғы былай еті былай неме. Манда жүреді ме? Осы не жоқ. Бақылау ма? Иә, бақылау жоқ вообще. Беспредел болып кетті. Былтыр көрдім, соғып кетті әртен бұған айында. Көрдім ау, немен солай соғып кеткен. Өзім көрдім. Шопырдарды қарамай дұрыс, бәрі асығып, бәрі етіп. Қорқынышты ма сонда сіздердің аудандарыңыз? Қорқынышы. Қызыл светке өтіп кетеді. Көліктер? Көліктер, тоқтама. Бешіқатта соғады. Онда жағдайларға кезікпедіңіз өзіңіз? Көрдім. Қай жерлерде болады көбінесе осы мектептің төрінде? Тайбуру жанында. Қай жерде? Тайбуру көшесінде. Тайбуруда? Әрине балалар үшін қауіпті ғой енді. Балалар үшін қауіпті. Пешеходтан өтіп бара жатырғанда, кейде ана машина екпін деп. Негізі пешеходқа жақындаған кезінде ақырындап жүру керек қой шоферлар. Екпін деп келіп тоқтайды. Неше түрлі нелер болып жатыр ғой, жағдайлар болып жатыр. Қауіпті ма балаларға жолдан өту? Қауіпті. Сол үшін ата-ана мен көбісі балалар барады ғой. И кешке даже қарсы алады балаларды ата-аналар, потому что жолдан өту үшін машиналар все равно, как сказать, қатты жүре ма? Қатты жүреді, иә. Сол үшін пешеходтан өту керек, балаларға түсіндіріп айту керек. Болды, осы жақын арада бір әйелді соғып кетті машина, осы жолдан өтті, бірақ пешеходпен емес, светоформен емес, осылай остановкадан шықты да, жүгіріп бара жатқанда машина қағып кетті. Содан кейін уже көбісі светоформен өтетін болды. Біздің ауруханаға жол көлік оқиғасымен бір тәулікте 10-15 бала ауруханаға келіп қаралады. Көбінесе ол мектеп жасындағы, немесе балабақша жасындағы балалар. Көбінесе жарақаттар машина ішінде, яғни автокөлік ішінде болып жатады. Ол жаңағы балаларды тасымалдау кезінде жол көлік оқиғалары. Ал сырттағы, яғни наезд дейміз ғой, машинаны баланы қағып кету жарақаттары сәл азырақ кездеседі. Бір күнде 10-15 бала түседі, көбінесе жарақаттар ол жеке, немесе сочетанный, яғни изолированный сочетанный, бір ғана аяқтың немесе қолдың жарақаттануы, немесе жалпы, яғни бастың,
дененің, аяқтың, қолдың жарақатануымен келіп жатады. Ауыр түрлерде болады, жеңіл түрлерде болады. Қазіргі уақытта ауруханада біздің жарақат бөлімінде 7 бала сол жол көлік оқиғасы бойынша емін алып жатыр. Оның біреуі ауыр дәрежеде, қалған үшеуі орта дәрежеде. Өткен жылмен салыстырғанда, яғни осы жылдың 9 айына есептеп қарасақ, 823 жол көлік оқиғасынан зардап шеккен балалар келген екен бізге. Ал өткен жылы 2021 жылы 592 бала осындай жарақатпен келген. Яғни біршама өскендігін бақылауға болады. Жалпы биылғы жылы мен былтырғы жылы салыстырған көрсеткіштер қандай? Мониторинг жүргіздіңіздер ма? Әрине, былтырғы жылы 70 жол қозғалысы оқиғасы тіркелді. Кәмелет жасқа толмаған жасөспірімдердің қатысуымен. Оның үшеуі қайғылы оқиғамен аяқталып, қалғаны дене жарақаттарымен шектелді. Ал биылғы жылы 97 жол қозғалысы оқиғасы тіркелді. Көбейіп отыр ғой? Иә, көбейіп, және оның біреуі қайғылы оқиғамен аяқталды. Неден болған? Неден көбейген? Оны талдадыңыздар ма? Бұның әсері көп жағдайда жаңағы жүргізушілердің жол жүру ережесін сақтамағандықтан, және жасөспірімнің жолда жүру ережесін білмегендіктен. Енді бұның алдын алу үшін қандай жұмыстар жүргіздіңіздер? Әрине, біз күнделікті мектептерде және балабақшаларда жолда жүру ережесін жасөспірімдермен күнде жаңағындай, жаңа өздеріңіз көргендей, күнделікті әр сыныпқа кіріп, бастауыш сыныптармен жоғары сыныпқа дейін жолда жүру ережесін түсіндірме жұмыстар жүргіземіз. Лекциялар өткіземіз, және де жаңағы брошюра таратамыз. Мектеп мына жерде қоям. Дегенмен мектеп белгісі болушы еді. Оған әлгі шопырлар лайықты қимыл жасап, тоқтап, байқап дегенде шетедім. Онда жоқ па қазір? Көріп жүрген жоқпын, білмеймін мына жерде. Көріп жүрміз, қиын, қиын. Балалар қиыс қиын алып жалтақтап сөйтіп отыр. Көліктер қатты жүре ма сонда? Қатты жүретін болады. Не істеу керек қауіпсіз ету үшін? Енді жүргізушілердің де мәдениетін арттыру керек, талапты күшейту керек. Балаларды мектепте де бәрінде де оқыту керек менің ережені мысалы. Әр жерде тіркелген фактілер бар, яғни оның ішінде мектептің ауласында, мектептің маңайында да тіркелген. Яғни бұл жағдайда біз мектептің жанында күніге таңертең патрульдік полиция жол инспекторы тұрып, жаңағы көліктерді бақылап тұратын болады. Қорқам, әрине. Өйткені қазір ол бала болғаннан кейін жол ережесін сақтай бермеуі мүмкін. Және де еще қазіргі жүргізушілерге де көбіне сенімсіздік танытамын да. Сол үшін балаларды мүмкіндігінше өзім алып барып алып келуге тырысамын. Кеше ғана өзімізде осындай жағдай болды. Біз тура осы светофордан өтеміз, ары қарай дайындыққа барғанда. Мен балам менен бұрын жүгіріп кетіп светофор, бірақ біз жасылда болдық. Сонда да ана жақтан келіп машиналар бұрылады ғой. Маған осылай мен коляскамен жүрген кезде ол менен бұрын жүгіріп кетті. Сол үшін осы жерде айта кеткім келетіні, темір тұлпарға отырған кезде міндетті түрде жол жүрісі қағидаларын сақтап, өзіңіздің және өзгенің де өміріне жауап беретініңізді ұмытпағаныңыз абзал. Ішкі істер министрлігі өз кезегінде бұл бағыттағы жұмыстарды үнемі ұдайы жоспарлы түрде жүргізуде, яғни ол ең бірінші біздің полиция қызметкерлерінің көше жол тораптарында атқаратын күнделікті жұмыстары. Онымен қоса біздің балалардың арасындағы жол көлік жарақатының алдын алу мақсатында біздің полиция қызметкерлері балабақшаларға, мектептерге, яғни бұл колледждерге, университеттерге барып, солардың арасында жүргізетін жұмыстарды алға тартып айтқым келеді. Қазіргі таңда біздің ішкі істер министрлігі мен білім министрлігінің ортасында бекітілген бұйрыққа сәйкес, қазіргі таңда бұған дейінгі осы кезде класс сағаты, ашық сабақ, қосымша сабақ ретінде өткізіледі. Яғни бірінші сынып пен төртінші сыныптың аралығында 6 сағат, бесінші сынып пен сегізінші сынып аралығында 10 сағат деген сияқты, яғни өте аз беріліп жатқан. Бірақ дегенмен де біз осы мүмкіндікті пайдалана отырып, бұл бағыттағы жұмысты жағдай үнемі жүргіземіз. Тыңдап тұрсаң, алдын алу шаралары мүлдем жүргізілмей жатыр деуге аузың бармайды. Бірақ соған бағытталған түсіндіру, парақша тарату сияқты ескі әдіс тәсілдердің нәтиже беріп тұрғаны шамалы. Қайта жылдан жылға қайғылы оқиға көбейіп барады. Бұл бағыттағы жұмыстарды түбегейлі өзгертіп, мәселені мықтап қолға алатын уақыт жетті. Әйтпесе,
небәрі 9 айдың ішінде Айгүннің аманда 181 баладан айырылу деген енді сұмдық көрсеткіш. Қазір ішкі істер министрлігі оқу ағарту министрлігіне жаңа тәсіл ұсынып отырған көрінеді. Енді келесі жылдан бастап осы жол жүру қағидаларын оқыту міндетті пән ретінде мектеп бағдарламасына енгізілуі мүмкін. Келесі тексерісте амандықта жүздесейік.